Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазақстандағы тұңғыш оқ зауытының құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Ал отқа төзімді материалдар шығаратын өндіріс ошағының жұмысы 90%-ға аяқталған. Союз ТМА 20М ғарыш кемесінің экипаж мүшелері арқа жеріне аяқ тіреді. Ғарышкерлерді құтқарушылар тобымен қатар облыс әкімдігінің өкілдері де қарсы алды. Биыл Семей полигонының жабылғанына 25 жыл. Осыған байланысты арнамыздың тілшілері алаңдағы сынақтардың тауқыметін тартқан қарағандылықтардың бірі Кәріпбек Күйіковпен кездескен еді. Енді осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Қазақстандағы тұңғыш оқ зауытының құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Жобаға барлығы 22 миллиард теңге жұмсалған. Бұл кәсіпорында 164 жаңа жұмыс орны ашылады деп жоспарлануда. Оған қоса қазір аймақта отқа төзімді материалдарды шығару зауытының құрылысы да аяқталуға жақын. Бұл жерде 50 адам жұмыспен қамтылатын болады. Осы және басқа да маңызды мәселелер туралы облыстық әкімшілікте өткен жиында талқыланды. Қарағандыда қуаты жылына 30 миллион патрон шығаралатын зауыт құрылысы наурыз айында басталған болатын. Сарыарқа арнайы экономикалық зонасы аумағында орналасқан алғашқы қазақстандық патрон зауытының құрылысының басталуына еліміздің қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетов қатысқан болатын. Бұл орталықтандырылған түрде алаңнан тыс инженерлік магистралдарға ішкі алаңдық желілерді қосу, сондай-ақ Қазақстанның кез келген өңіріне қару-жарақ қоймаларына автомобильді және теміржол көлігімен өнімді шығаруды жүзеге асыру мүмкіндігі бар. На сегодняшний день статус участников СЭС. Бүгінгі таңда Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында 9 компания бар. Оларға 17,1 миллиард теңге болатын инвестиция тартылды. Соңғы 7 айдың ішінде істеп тұрған 4 кәсіпорны шығарған өнімі 8,1 миллиард теңгеден асты. Құрылыстың жалпы ауданы 26400 шаршы метрді құрайды. Құрылыс жұмыстарын аяқтау 2017 жылдың желтоқсан айына жоспарланған. Патрон зауыты ұзақ жылдар бойы ел ішінде шикізат пен материалдар тасымалдауға сұранысты тұрақты қамтамасыз ететін болады. Жез сияқты қорытпаның 300 тоннасын қолдану аймақтағы мамандандырылған кәсіпорынның жұмысын жандандырады. Арнайы экономикалық аймақ тәртібі жағдайында да қазақстандық патрон зауыты салық түрінде өңірдің бюджетіне жылына 680 миллион теңге қаржы түсіреді. Патрондарды өндіру бойынша жабдықты канадалық компания жеткізетін болады. Ал отқа төзімді материалдар шығаратын зауыт құрылысының 90%-ы аяқталған. По состоянию на 1 сентября текущего года. Ағымдағы жылдың 1 қыркүйегіне жағдай бойынша инфрақұрылым нысандарының құрылысы бойынша облысы және республикалық бюджеттен бөлінген 22,9 миллиард теңге игерілді. Бүгінгі таңда электр энергиясымен қамтамасыз ету, теміржол және теміржол станциясы, әкімшілік орталығы, өрт сөндіру депосы, сумен қамтамасыз ету жүйелері және кәріз құбырларын орнату жұмысы толығымен аяқталды. Айта кету керек, түсті диодты көше шамдарын шығару бойынша жобаның құрылысы да аяқталуға жақын. Экалампа зауытына 132 миллион теңге көлемінде қаржылай инвестиция салынған болатын. Жаңа кәсіпорын іске қосылса, 10 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Жобалардың барлығы да Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында іске асырылуда. Оның жалпы ауданы 595 гектар жерді алып жатыр. Ал инвестициялық жобаларды жүзеге асыру үшін 462 гектар жер бөлінген. Аймақ басшысы Қарағанды облысы үшін арнайы экономикалық аймақтың қаншалықты маңызды екеніне тоқталды. Это один из таких. Бұл аймақтағы атқарылып жатқан жұмыстардың барлығы да өте маңызды жобалар. Қазір құрылысы жүргізіліп жатқан нысандарды барлығы да қадағалап отыр. Сондықтан да бұл салада аса ұқыпты болуларыңызды тағы да талап етемін. Сарыарқа әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы үшін кәсіпкерлік қызметті қаржыландырудың басты бағыттары жер қойнауын пайдалану саласы, металлургия, металл өңдеу индустриалдық паркінің құрылысын қосқанда шикізаттық емес сектор, шикізаттық сектор, агроөнеркәсіптік сектор, өңірдегі азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету және тұрақтандыру қорын қалыптастыру болып табылады. Сонымен қатар онда химия өндірісінің өнімі резина, пластмасса және құрылыс материалдары да шығарылады. Кәсіпорын аумағында 554 адам жұмыс істейді. Рөрт Балкиева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысы бойынша тексеру комиссиясына 5 жыл. Осыған орай қалалық әкімшілікте салтанатты шара өтті. 5 жыл бойы қазына қаржысына бақылау жасағандар өздерінің алғашқы мерейтойында алғыс хаттармен марапатталды. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков жергілікті бюджеттің орындалуы мен маңызды жоспарлардың тиімділігіне аудит жүргізіп отыратын қызметкерлерді салтанатты түрде құттықтап, түрлі дипломдар табыстады.
Елбасының өңірлердегі сыртқы қаржылық бақылау органдарын жетілдіру туралы 2011 жылғы 2 мамырдағы жарлығына сәйкес тексеру комиссиялары құрылған болатын. Осылайша 2011 жылғы 6 қыркүйек тексеру комиссиясының дербес мемлекеттік мекеме болып тіркелген күн оның құрылу күні болып есептеледі. Тексеру комиссиясының қызметі облыс аумағында қаржылық тәртіпті нығайту және экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында басқарудың және жергілікті бюджет қаражатын пайдаланудың тиімділігін арттыруға бағытталған. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібек орындаушылық тәртіпті және бөлінген бюджет қаражатын пайдалану тиімділігін арттыру ісіндегі тексеру комиссиясы атқаратын міндеттердің маңыздылығына ерекше тоқталды. Тексеру комиссиясының миссиясы айқын: облыс аумағында қаржы тәртібін нығайту және экономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету. Сондай-ақ жергілікті бюджет қаражатын мемлекет және квазимемлекеттік сектор субъектілері активтерін басқарудың және пайдаланудың тиімділігін арттыру болып табылады. Оны өзіңіз өте жақсы білесіздер. Қарағанды облыстық тексеру комиссиясының төрағасы Серік Өтешев салтанатты шараға жиналған қауымды тексеру комиссиясы қызметінің 5 жыл ішіндегі негізгі көрсеткіштері жөнінде мәлімдеді. Өз сөзінде ол ықтимал бұзушылықтардың алдын алуға және жіберілген кемшіліктердің санын барынша азайтуға бағытталған шаралардың одан әрі қабылдануына баса көңіл аудару басты тапсырмалардың бірі екендігіне тоқталды. Осы мақсаттарда бюджеттік бағдарлама әкімшілері мен бюджет қаражатын алушылар үшін түсіндірме және ақпараттық жұмысты күшейту қажеттілігін атап өтті. Сондай-ақ алқалы жиында Серік Өтешев әріптестерін бүгінгі мерекемен құттықтады. Бізде жұмыс істейтін әрбір мамандардың құқық, қаржы, экономика саласында ондаған жылдар тәжірибелері бар. Сондықтан әрбір қызметкер өз жұмысын жақсы біледі. Құрметті әріптестер, сіздерді бүгінгі атаулы мерекелеріңізбен құттықтаймын. Салтанатты іс-шара барысында аймақ басшысы тексеру комиссиясының қызметкерлеріне алғыс хаттар табыстады. Ерүрт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Союз ТМА-20М ғарыш кемесі Жезқазған қаласының маңында аман-есен жерге қонды. Халықаралық ғарыш станциясында болған ұзақ мерзімді экспедиция мүшелері, Роскосмос ғарышкерлері Алексей Апчинин, Олег Скрипочка және НАСА астронавты Джеффри Уильямс жерге оралды. Экипаж мүшелерін құтқарушылар командасымен бірге Қарағанды облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев те қарсы алды. Экипаж мүшелері жерге 7-ші қыркүйек күні таңғы сағат 7:14-те қонды. Қарағанды облысының Жезқазған маңында белгіленген жерге қонған аппарат ішінде Роскосмос ғарышкерлері Алексей Апчинин, Олег Скрипочка және НАСА астронавты Джеффри Уильямс жерге оралды. Халықаралық ғарыш станциясынан аман-есен оралған ғарышкерлерді облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев қарсы алды. Алғашқы медициналық тексерістен кейін экипаж мүшелері Сарыарқа әуежайына келді. Әуежайда ғарышкерлерді облыс басшылығы салтанатпен қарсы алды. Арнайы брифинг ұйымдастырылып, Асылбек Дүйсебаев алғашқылардың бірі болып экипаж мүшелерін құттықтады. Облыс әкімінің 1-ші орынбасары Қарағанды ғарыш пен жердің көпіріне айналған алтын аймақ екендігін айтып, қазақы дәстүрмен ғарышкерлердің иығына шапан жауып, естелік сыйлық сыйлады. От всех жителей Карагандинской области. Облыс тұрғындары мен өз атымнан сіздерді ғарыштық сапарларыңызды ойдағыдай атқарып, аман есен жерге оралуларыңызбен құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, алдағы жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Қазақ халқының салты бойынша сіздерге шапан жауып, кәде сыймен құрмет танытуға рұқсат етіңіздер. Халықаралық ғарыш станциясынан оралғандарды арқалық ақпарат құралдарының өкілдері сұрақтың астына алды. Экипаж мүшелері шаршағандықтарына қарамастан тілшілермен ашық жарқын тілдесті. Алексей Апчинин үшін бұл алғашқы тәжірибе. Сол себепті ғарыштан алған әсерімен бөлісіп, туындаған қиындықтар жайында да сөз қозғады. Бұл менің алғашқы ғарышқа шығуым. Сол себепті бәрі де есте қаларлықтай болды. Жерді ғарыштан тамашалау бұл менің өмірімдегі ұмытылмас естеліктер едім. Экипаж мүшелері өте ұйымшыл болды. Бір-бірімізге көмектесіп, қиындықтарды бастан бірге өткіздік. Ал американдық НАСА астронавты Джеффри Уильямс болса, Қарағанды аймағының тұрғындары мен шенеуніктеріне қонақжайлылық танытқандары үшін алғыс білдірді.
большое спасибо за поддержку. Қарағанды жеріне аман есен қонғанымызға қуаныштымыз. Сіздерге қонақ жайлық танытып, бізге қолдау көрсеткендеріңіз үшін үлкен алғыс білдіремін. Союз ТМА-20М ғарыш кемесінің экипажы халықаралық ғарыш стансасында 19 наурыздан бері болды. 172 күнде ғарышкерлер түрлі ғылыми қолданбалы тәжірибелер мен зерттеулер жүргізіп, бағдарламаны орындады. Халықаралық ғарыш стансасын құрал-жабдықтармен толықтырып, жоспарлы жөндеу жұмыстарында жүргізді. Кезекті ғарышкерлер келгенше стансада ресейлік Анатолий Иваншин, жапондық Такуя Ониши мен американдық астронавт Кэтлин Рубинс жұмыс жасайтын болады. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бізде әдеттегідей жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарағанды облысында жаяу жүргіншілер жолағында 10 жастағы қыз баланы анасымен бірге көлік қағып кетті. Оқиға Балқаш қаласында орын алған. Көлік соққысының қатты болғаны соншалықты, қыз бала қазір терең ұйқыда жатыр. Ал анасына дәрігерлер жабық бас сүйек жарақаты, ми шайқалысы, жабық жіліншік сындығы мен басқа да алған жарақаттарға байланысты диагноз қойылды. 4-ші сыныптың оқушысы мен оның анасы тап болған жол көлік оқиғасы Балқаш қаласындағы Қадыржанов көшесінде орын алған. Бағдаршамның жасыл түсінде жаяу жүргіншілерге арналған жолдан өтіп бара жатқандарды BMW көлігі қағып кеткен. Көлік жүргізушісі 25 жастағы азамат оқиғаның қалай болғанын әлі күнге дейін түсіндіре алмауда. Алайда өзінің кінәлі екендігін ол жоққа шығармайды. Зардап шеккендер Балқаш қаласының орталық емханасына жеткізілді. Қыз бала жансақтау бөлімінде ес-түссіз күйде жатыр. Мамандар жабық бас сүйек, ми жарақаты мен мидың терең жарақаттануы деген диагноз қойды. У женщины на момент поступления было сочетанное травма. Әйелді ауруханаға жеткізген кезде ол бірнеше жарақат алған болатын. Жабық бас сүйек жарақатын, ми шайқалған, оң жақ аяғының жіліншігі сынған. Ертең дәрігерлер оның сынған аяғына ота жасайды. Отадан кейінде бір апта бойы мамандардың бақылауында болады. Сондай-ақ облыстық денсаулық сақтау басқармасының баспасөз қызметі баланың терең ұйқыдан есін жиғанын айтты. Оны жақын арада емханадан шығаруы мүмкін. Алайда ол көпке дейін жүйке ауруын емдеуші дәрігерлердің бақылауында болады. Қазір анасы мен қызы көрші палаталарда жатыр. Оларға отбасы мүшелері көмек көрсетуде. Тіпті жол көлік оқиғасына кінәлі болған азамат та күн сайын олардың хал жағдайын біліп кетіп отырады екен. Достарының айтуына қарағанда ол материалдық және моральдық көмек беруде. Ал тәртіп сақшылары орын алған жол көлік оқиғасының себептерін анықтауда. Меруерт Балкеева, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ел тарихындағы елеулі күнге орай Астана қаласында өткен ядролық қарусыз әлем атты халықаралық конференциясына қарағандылық Кәріпбек Күйіков те қатысқан болатын. Жер шарын жойқын қарудан бас тартуға бағытталған өзекті мәселелерді талқылаған салиқалы жиынға қатысуға қарағандылық суретшіге қала әкімшілігі қолдау білдірген. Семей ядролық полигоны жабылғалы арада 25 жыл өтсе де оның қасіретін әлі ешкім ұмыта қойған жоқ. Қарағандылық Кәріпбек Күйіков сынақтың зардабынан талай тауқымет тартқандардың бірі, бірақ тағдырдың енішісіне берген ауыр сынағына мойын сұнбай, шығармашылық пен қоғамдық жұмыстарда қатар алып жүрген суретшінің төзімділігі, өмірге деген құштарлығы мен күрескерлік мінезіне қарап, қол-аяғы бүтін адамның өзі көп ғибрат алады. Суретші көзбен көргенін қылқалам көмегімен жеткізеді, бірақ қолсыз туылғандықтан қылқаламды аузына тістеп сурет салады. Бүгінгі күні ол ядролық қарудан бас тартуды әлемге насихаттайтын атом жобасына атсалысып жүр. Біздің негізгі мақсатымыз кем дегенде 1 миллион дауыс жинау, ядролық қаруға толығымен тыйым салу қажет. Себебі бүгінде терроризм деген үлкен қауіп бар. Ядролық қару солардың қолына тисе, адамзат тағы бір трагедияға тап болуы әбден мүмкін. Сондықтан біз барынша көп қол жинап, Солтүстік Корея, Үндістан сияқты ядролық қаруды ұстап отырған мемлекет басшыларына үндеу тастауымыз қажет. Олар ядролық қаруымыз болса, ықпалды әрі күшті боламыз деп ойлайды. Алайда ол дұрыс емес. Ядролық қару болмаса, адам баласы әлділер мен әлсіздерге бөлінбейді. Бәрі бірдей тең дәрежеде өмір сүреді. Біздің негізгі мақсатымыз осы.
Өткен күннің жаңғырығы тарих беттерінде өшпес із қалдырды. 500 мың адам жапа шекті. Жылдам тараған радиация полигон аумағында тұрған тағы 1,5 миллион адамға зиянын тигізді. Семей полигонында 40 жыл бойы жалпы саны 456 сынақ өткізілді. Бұл сұмдықты тоқтату еліміз егеменді ел болған сәтте қабылданған ең маңызды шешім еді. Бүгінде қазақ елінің бұл бастамасын бүкіл әлем қолдады. Указом нашего президента был закрыт самый мощный. Сутегі бомбасын жасаған адам Нобель сыйлығын иеленген болатын. Ал біздің президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы әлемдегі қуатты қарудан бас тартып, Семей полигоны жабу туралы жарлыққа қол қойды. Өкінішке қарай, осынау ядролық сынақ біздің бастан өткен тәжірибеміз. Оны біз басқаларға айта аламыз. Сонымен бірге біздің ядролық қаруға қарсы тұрып қана қоймай, әлемді өзгертуге де шамамыз жетеді. Кәріпбек Күйіков ядролық сынақтың зардабын тартқан жандардың бірі. Халықаралық ядролық қаруға қарсы қозғалыс белсендісі қазақстандық суретші. Бүгінде Америка, Жапония мен Европа галереяларында қылқалам шеберінің көптеген суреттері қойылған. Оның шығармашылығының басты тақырыбы негізінен адамзатқа қауіп төндіретін ядролық қарумен байланысты. Айта кетейік, Астанадағы Тәуелсіздік сарайында өткен ядролық қарусыз әлем құру тақырыбындағы халықаралық конференция аясында Невада Семей антиядролық қозғалысының белсенді мүшесі суретші Кәріпбек Күйіковтің жеке көрмесі көпшілік назарына ұсынылған болатын. Алдағы уақытта суретшінің жеке көрмесі Қарағанды қаласында да өтеді деп жоспарланып отыр. Сондай-ақ Кәріпбек Күйіков қандай істе болмасын, өзіне қолдау танытып, көмек көрсетіп, қол ұшын созғандарға ерекше алғысын білдірді. Меруерт Балкиева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен тәмамдайық. Осы жексенбі күні WBC, WBA, IBF және IBO тұжырымдары бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы Геннадий Головкин кезекті рет шаршы алаңға шығады. Бұл жолы қазақстандық боксшы британдық Келл Брукпен жұдырық түйістіреді. Жеңіліп көрмеген жерлесіміз Лондонда ашық жаттығу өткізді. Бұл шара тілшілермен қатар спорт жанкүйерлерінің тарапынан да үлкен қызығушылық тудырды. Лондон көшелерінің бірінде ринг орнатылып, Геннадий Головкин бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері үшін ашық жаттығу өткізді. Жерлесіміздің дайындығын тамашалауға көптеген жанкүйер жиналды. Айта кетерлігі, бұл Геннадийдің британдық көрерменнің алдына алғаш шығуы. Бұл күні ашық жаттығуын жерлесіміздің қарсыласы Келл Брук деп өткізді. Лондон тұрғындары 3G-дің өнерін тамашалап қана қоймай, естелік суретке түсу мүмкіндігіне де ие болды. Алаңды толтырған халықтың саны қазақстандық боксшының Британияда да зор танымалдылыққа ие екендігіне көзімізді жеткізді. Ал қазақстандық әнші Диана Шарапова жексенбілік жекпе-жектің алдында жерлесімізді қолдау мақсатымен жаңа бейне баянды жарыққа шығарды. Музыкалық туынды «Гена Кинг», яғни «Гена Патша» деп аталады. Бейне баянға әншімен қатар Рио Олимпиадасының күміс жүлдегері Елдос Сметов, таеквондошы Руслан Жапаров, боксшы Олжас Саттыбаев және паралимпиада ойындарына қатысушы Зульфия Габидуллина да түскен. Еске сала кетейік, Геннадий Головкин мен Келл Брук арасындағы жекпе-жек 10 қыркүйек күні Лондондағы 20 мыңдық O2 аренада өтеді. Бокс кешінде бос орын болмайды деп күтілуде. Жанкүйерлер сатылымға түскен билеттерді бар жоғы 12 минуттың ішінде талап әкеткен. Бұдан бөлек әлемнің миллиондаған көрермендері былғары қолғап шеберлерінің өнерлерін тікелей эфирден тамашалай алады. Елімізде жерлесіміздің жұдырықтасуын Қазақстан және Қазспорт арналары көрсетеді. Көрсетілім Астана уақытымен кешкі сағат 23:00-де басталады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретімен осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен амандықпен жүздескенше.